Құрманғазы ауданы бойынша 9 айда 17 мал ұрлығы тіркеліп отыр. Енді мал ұрлығының көбінесе бізде қазір өрістен орын алып отыр. Саралау жүргізгенде 17 фактінің 11 фактісі өрістен кетіп отыр. Ерікті бағылмай, бағанағыдай халық біздің өріске жүріп қояды таңертең. Содан 3-4 күн іздемейді. Іздемегеннен бағанағыдай іздеген уақытта табылмайды, бізге обращение алып отыр. Енді қазіргі кезде аудан бойынша барлық шаралар қабылданып отыр. Бұл бағыттағы жұмыстар Ішкі істер министрлігінің департамент басшылығының күнделікті бақылауында. Енді өзі Құрманғазы ауданы бойынша әкімдігімен 2019-2020 жылға арналған бөтен мүлікті ұрлау бағдарламасы бекітілген. Сол бағдарламада тиісті шаралар бар. Қазіргі таңда сол шаралардың бәрі қабылданып отыр.